сөйлеседі. Мен сөйлеге ұятын едім. Қазір акцент болса да сөйлеге тұрысамын. Соның мен ұялма досым, ана тілінді сөйле. Сәлем, достар! Көптен бәрі армауындауды болдым. Қашап қазақша сөйлеп өренеп деп. Ал енді арманның орындалып келеді. Достар, қазақша сөйлейікші. Мен спортшы болсам да уақытым бар ана тілін үйренуге. Қосылыңдар, достар. Ата. Ата. Әже. Әже. Ана. Ана. Әке. Әке. Біздің болашағымыз, біздің балаларымыз, ұрпағымыз үшін ана тілімізді сақтайықшы. Сөйлендер қазақша. Мен, сен, сіз, ол, біз, сендер, сіздер, олар. Бұл жүктел есімдіктер. Мен жаттап алдым. Ал сен, білесің бе? Біз сіздерді қазақша сөйле орталығына шақырамыз. Бұл жерде біз өзімізді, ана тілімізді үйренеміз. Біз акцентпен сөйлеуге қорқпаймыз, ұялмаймыз. Себебі ана тілі болмаса, халықта болмайды. Халық пен халықты, адам мен адамды, тіністеретін нәрсе білім. Деген екен жазушы Мұхтар Әуезов. Достар, ал қазақ тілін үйренейік, оқып. Ана тілін біліп қойыңызшы, мақтану етеніңізші. Өзге тілін бәрін біл, өз тіліңде құрметте. Жігіттер мен қыздар, күштің бәрі тек қолмен денеде емес. Күш бірлікте бірлік болса, тірлік болады. Қымбатты достар, осы Саратау қаласында қазақ тілі сабағының мұғалімі ретінде менің мақсатым негізгі оқушыларға грамматиканы еске сала отырып, және де тіл дамыту, ауызекі сөйлеуге тіл мәдениетін жоғарту деп ойлаймын, менің мақсатым негізгі. Сіздерді ұялмай қазақша сөйлеңіздер деймін. Осы орталыққа келіңіздер, үйренейік, сөйлейік, күтемін сіздерді. Құрметті достар, жаңа жылыңыз құтты болсын. Сіздерге бақыт, денсаулық, табыста еңбек тілеймін. Мақсаттарға жету. Қош келдіңіз!